Ал Орал қаласында ветеринарлық қызмет жыл сайын 5000-дай бұралқы итті аулап көзін құртады. Алайда бұдан қала көшелеріндегі шәуілдіктердің саны кемейтін түрі көрінбейді. Күл қоқысты атқарып, ақтарып, көше кезген ит мысықтардың мәселесін қалай шешуге болады? Орал қаласынан әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Бұралқы иттермен күреске жыл сайын қала қазынасынан 30 миллион теңге бөлінеді. Алайда бұдан иттердің саны кемейтін түрі жоқ. Керісінше тұрғындарға, әсіресе мектеп оқушыларына шабуылы артыпты. 2018 жылы 1902 адам түрлі жануарлардан тістеуінен зардап шекті. Оның ішінде мысалы бұралқы ит, мысық және өзге де жануарлар түрлері бар. Енді бұл сан оның алдындағы 17 жылмен салыстырғанда шамалы өсіп отырғанын байқап отырмыз. Тістелінген адамдардың біздің негізгі қорқатынымыз бұл құтырма дертін жұқтыру мәселесі. Былтыр жоспар бойынша 5900 ит ауланды. Биылға жоспарлап отқан ит саны 5000 үстінде. Ереже бар, иттерді ұстау, оларды жаңағыдай аулау, жою. Сол себепті соған байланысты ауланған иттер 3 күнге дейін жаңағы иттерді ұстайтын питомнигіміз бар, сонда ұсталады. Егер ешкім іздеп келмесе, адамдар иесі жоқ болған жағдайда жаңағыдай иттердің жойылады. Шарпей деп аталатын мына итті Әсел жеке питомникке былтыр көшеде жүрген жерінен әкелген. Сүйкімді болғасын оған жаңа қожайын іздеуге асығар емес. Мен өмір сүргім келеді атты қоғамның қамқорлығында бүгінде 150-дей ит пен 20 шақты мысық бар. Оларды ұстау, емдеу және көбеймес үшін стерилизация жасау еріктілердің мойнында. Алайда далада қаңғып қалған, көлікке қалған жануарлардың бәрін бірдей бағып қағуға қаржы тапшы мүмкіндік те жоқ. Большая проблема то, что их даже могут. Жан ауыртар үлкен мәселелердің бірі иесіз жануарларды көшеде атып өлтіретіні. Оларда тіршілік иесі болғасын мейіріммен қарау керек. Одан да сол қаржыны бізге берсе, біз мына питомникті кеңейтер едік. Біздер газға 60 мың төлейміз, жалға алған ақысы бар. Барлығы 300-400 мың теңге кетеді. Оның жартысын қала тұрғындары жинаса, қалғанын қалтамыздан төлейміз. Жануарларды қорғаушылардың ұстанымын билік басындағылар да түсінеді. Сол себепті түйінді мәселені шешудің тиімді жолдары бірлесе іздестірілуде. Егер бұралқы ит мысықтарды аулап ұстауды кәсіпкерлер мойнына алса, шаһар басшылығы арнайы орынның құрылысы мен ветеринарлық қызметтің шығынын көтермекші. Облыс әкімдігі ұсынған бұл жоба бүгінде жетілдіріліп жатыр. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, хабар 24.